Енді қазақстандықтар Оңтүстік Кореяға заңды түрде барып жұмыс істей алады. Осы уақытқа дейін екі ел арасында бұл мәселе бойынша 8 рет келіссөз жүрген. Нәтижесінде тараптар бір жақты шешімге келе алды. Біздің Қазақстан тарапы толықтай құжаттың барлығын аяқтады. Бүкіл процедураны өттік, енді де келісім ғана қалып отыр. Бұйырса, наурыз айында екі ел арасында келісімге қол қойылады және Қазақстанның азаматтары Кореяға барып заңды түрде еңбек мигрант ретінде жұмыс істей алады. Employment Permit System жүйесі ол Оңтүстік Корея елінің жүйесі болып табылады. Ол жүйеге сәйкес Оңтүстік Корея шетел жұмыс күшін тарту үшін мемлекетпен меморандум құрады. Сол меморандумның аясында жаңағы елдің азаматтары Оңтүстік Кореяда жұмыс істеуге құқығы болады. Бүгінде Оңтүстік Кореяның жұмыс істеуге рұқсат алу жүйесіне 16 мемлекет кірген. Енді еліміз 17-ші болып тіркелуі мүмкін. Оның өзінде санаулы ғана квота бөлінеді. Әзірге қанша адамға рұқсат етілетіні белгісіз. Мысалы, Өзбекстанға 3000-ға жуық орын бөлінеді. Ал еңбек мигранттарына қатысты тәртіп одан әрі күшейе түседі. Оңтүстік Кореяда 50 мың азаматымыз жүр. Олардың 21 мың ол этнический кореецтер. 11 мыңдай заңсыз жүргендер. 10 мыңға жақын жуық визасы бар. Бірақ әрине олар сол мемлекетке кірген турист сияқты. Бірақ жұмыс деп біреу табады. Біздің ресми органдардың жауабымен біздің қолымызға жеткен бейресми ақпараттар екі түрлі. Неге? Өйткені ресми органдар бізге 9600 қазақстандық 2022 жылы Оңтүстік Кореяда заңсыз жұмыс істеп жүр десе, біздің қолымыздағы мәліметке сүйенсек, бұл сан 20 мыңнан асып жығылады. Әйел адамға 60 доллар беріледі, ал ер адамға 100 доллар беріледі. Алматылық Оразгүл Қасымбекова 2016 жылы Оңтүстік Кореяға еңбек етуге заңсыз жолмен барғандардың бірі. Негізгі мамандығы техник программист бола тұра, ол жақта қара жұмыс істеуіне тура келіпті. Мысалы, мына жақта средняя зарплата 300 мың болса, Кореяда 300 мыңды бір аптада табуға болады мысалы. Бірақ жұмыстар оңай емес. Сен таңертең барасың, бірақ қайда барарын білмейсің. Сен алып кетуі мүмкін поляға, немесе заводтарға, немесе асханаға деген сияқты. 12 сағат, 8 сағат аяқтан тұрып қара жұмыс жасадық. Оңай болған жоқ. Мен танитын қазақ балаларының барлығы почти заңсыз өткендер ғой, нелегально. Жергілікті компаниялар 3D деген жұмысқа Өзбекстаннан, Қырғызстаннан, Қазақстаннан шақырып тартқан. 3D деген ол ағылшын dirty, dangerous, difficult деген. Ол лас, қиын, қауіпті, зиянды жұмыстар бар. Елімізде енді Employment Permit System жүйесі аясында даярлық орталықтары ашылады. Мұны жүзеге асыру үшін қазақстандық мамандар Оңтүстік Кореялық әріптестерімен ақылдаса келе екі қалаға тоқталыпты. Алматы қаласында Әл-Фараби университетінің жаңа центр квалификации өздері сол жерде өтеді. Ал Қонаев қаласында жаңа күлігі производственный базасы оқу өтетін жер, тілді үйрететін жер және де денсаулықтарын енді тексеріп анықтама алатын жер Қонаев қаласында болады. Әкімдермен сөйлестік, әкімдермен келістік. Соны Корей жағына жіберіп, негізі келісім алдық. Бұл өте маңызды. Неге? Өйткені олардың біріншіден еңбек келісім шарты болады. Сол елдегі азаматтармен бірдей жалақы ала алады. Екінші, әр жерде қашып пісіп жүрмейді. Олар ешкім апарып заң бұзбаса, қамап болмаса депортация жасап жібермейді. Және медициналық сақтандыру да болады. Ауырып қалса, сырқап қалса, барып заңды түрде емделуге құқығы бар. Және заң алдында әділеттік принципі орнауына жаңағы мүмкіндік береді. Егер де азаматтар EFC жүйесінде көрсетілген талаптарға сай келмесе, Оңтүстік Кореяға жұмысқа бара алмайды. Іріктеу де қатаң жүргізіледі. Оңтүстік Корея осы жүйе барысында олар өздерінің жұмыс берушілерінен заявкалар алады. Қандай вакансия бар, қандай талаптар бар, қандай кәсіптік біліктілік қажет екен. Сол бойынша жұмысқа адамдар тұратын болады. Бір нәрсені ескеруіміз керек. Біз қандай мамандар кетіп жатыр. Егер ол біздің экономикамызға пайдасы бар, білімді технологтар, дәрігерлер деген сияқты біздің экономикаға да жетпей жатқан азаматтар болатын болса,
Оларға біз керісінше сол Кореядағы беріліп жатқан жағдайды ұсынуымыз керек. Яғни, ақылдылардың сыртқа кетіп қалуы ол біздің экономикамызға өте теріс әсерін тигізеді. Мұндай ауыс-түйіс әлемдік тәжірибеде бар. Мысалы, бүгінде Қазақстанға 400 мыңға жуық шетел азаматы жұмысқа тұруға келген. Ал екі қолға бір күрек іздеп елімізден сыртқа кетушілердің саны көрші мемлекеттермен салыстырғанда анағұрлым аз дейді мамандар.